Достар, қалайсыңдар, достар? В общем, достар, бүгін мен Among Us ойнайын деп жатырмын. Бұл бірінші рет, бұл бірінші ойыным. Among Us'ты тартып кеше көрдім. Енді әлі ойнамадым, енді ойнайын деп жатырмын. Және бірінші ойынымды видеоға түсіріп сіздерге көрсетпекшімін. В общем, достар, мен скин таңдап алған болатынмын. Жаңа бір рет өзім басқалармен ойнап көрдім. Жай адам болдым. Осыда енді предатель бола алам ба, бола алмаймын ба? Енді бір құдай біледі. В общем, адамдар жиналып жатыр, достар. 15 адам болып кетті. Баяғы да көп ойнайтын еді, осы TikTokта жүретін еді, бірақ ол кезде ойнамаған едім мен. Ал, достар, ойын басталып жатыр. О, в общем, достар, мен предатель болдым, наконец-то. Енді шығар жеме болса болды. Так, так, өтірік жүрек, өтірік жүрек. Ю, предатель болдым мен. Yes. Повесить картой. Сообщение келіп жатыр ғой. Так, бұл жақта не жоқ екен. Достар. Короче, ё-моё, в общем, достар, бағанағы ойыннан лақтырып жіберді. Я білмеймін мен неге лақтырып жіберді. В общем, мен жаңасынан кіріп жатырмын, короче. Бұда енді предатель болмайтын шығармын, достар. Білмеймін енді болам ба, болмаймын ба, оны бір құдай білсін. Бағанағы ойында баг болып лақтырып жіберді. Айттым ғой міне. Осы бір предатель бола алмай алдық қой, или бұда көп болмай, бірақ болады ма, сондай бір бәле шығар бұл ойында. Қайтып істейді? Ау. Бұл карта ғой. А, бұл карта екен. Мына жақтан істеймін ғой. Тоқтатып жалғайды. Бір рет TikToктан. Йо, достар, в общем, жаңа ойын бастаймын. Достар, в общем, жаңа ойын бастадым. Бағанағы ойында мен сразу өлтіріп кетті. Ешектер, скиндарды көрейік. Ну, осыларды киіп алдым. Так, енді басқаша бір о полиция боламыз онда. Так. Болды, осы болады. Цветтен көк таңдап алайын, в общем. О, в общем, достар, бағанағы ойында қатып мені шығарып жіберді. Тағы бір полиция жүр. О, бастады ма? Не істеді? Қазір, достар, в общем, член экипажа болдық. Ойнай берейік. Ұтып қалатын шығармыз. А, осы жерде өлтіріп кеткен еді ғой аны. Басып та ашуға болады. Так, е-мое. А, бұл мынаны істеген. Мынау не бәле? А, бұл дұрыс. Мына жақта бір задание. Ой. Біреу өліп жатыр. Кім екен бұл? Так, бүйтіп жаза ма? Бұл жақта емес. Места дейді, коридор. Міне коридор. Кто тут? Так, мынау чё-то қаяқтан біледі мынау? Маған берейік анда. Бердің ба не? А, беріп қойыппын ғой. Қазір неден кейін бастаймын, достар. Иә, в общем, достар, тағы бір собрание бағана бітіп қалды, ешкім шыққан жоқ. Амир гнался со мной дейді. Амирға беріп көрейік. Амир деген кім? А, міне тұр ғой. Неслан. Эна точно Амир ғой, қарсы екен. Голосуем за жрица дейді да. Ол басқа адам. И мынау айтқан еді, короче, сразу сол деп кел. Ой. Ой, екі дейді. Значит, Амирға береміз. Не, бұсы нах не жатыр анау? Видео ұзаққа созылып кетті. Осы ойын біткен соң. Так, мыналар да бір қоймады. Достар, в общем, мынау біткен соң не қыламыз? В общем, достар, бағана Амир деген предатель болмай шықты. Мынау маған келе жатыр. Отырып қалды, анау задание істеп жатыр. Так, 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 так. Вроде ешкім жоқ. Ойынға кеттік. Ё-моё! Адамдардың ішінде. Йо, ана өлтірген көрдім, өлтірген көрдім, өлтірген көрдім. Кім еді анау сары, сарының аты кім еді? А. Так, так, так. Так, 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 так. Билл. Нюслан беді, кім еді? Болды, в общем, жібере салайықшы. Ё-моё, кім еді анау өлтірген адам осы? Нюслан дей салайықшы. Не дей сал- Ё-моё, достар. Қараңдар, ешек, ана бір өзі қалып кетті ғой. Ана мен емес. В общем, достар, бірінші серия аяқталды. Екінші серияны күтіңдер. Сау болыңдар, достар.